яғни жаңа тақырыпты өтпес бұрын біз алдыңғы өткен тақырыпқа шолу жасаймыз. Алдыңғы өткен тақырып бізде не еді? Популяция. Популяция, оның экологиялық формалары. Ал популяция дегеніміз не екен? Кім айтты? Популяция, бөлім. Популяция. Түрдің тіршілік етуінің едәуір аз құрылымдық бірлігі. Жақсы, рахмет. Келесі, популяцияның өсім қарқыны, туу немесе өлім сияқты көрсеткіштерін кім айтады? Уақыт бірлігіндегі мысалы, яғни бір жылдар аралығында популяцияда туған дара санын көрсетеді. Яғни бір жылда туған дара санын көрсетеді. Жақсы, рахмет. Келесі сұрақ. Популяцияның өсім немесе өлім қарқынының кері әсер етуі мүмкін бе? Популяцияның өлуі немесе тірі қалуы. Кім айтады? Нәзірке? Ахмет. Популяция өсім немесе өлім қарқынына кері әсер етуі мүмкін бе? Иә, мүмкін, себебі өсім қарқыны уақыт бірлігінде өседі, және жас құрамы осы популяциядағы әртүрлі жастағы даралар арасындағы қатынас болып табылады. Жақсы, рахмет, отырыңыз. Сонымен, ондайша ары жаңа сабағымызды бастаймыз. Тақырыбымыз тірі ағзалардың өзара қарым-қатынас түрлері. Енді осы сабақта қалай ойлайсыздар? Не оқып үйренеміз? Қандай мақсатқа жетуіміз керек? Осы тақырып бойынша. Тірі ағзалардың өзара қарым-қатынас түрлерін сипаттайды. Қандай мақсат қойып болады? Тірі ағзалардың қоршаған ортаға бейімделуі. Жақсы. Тағы да? Ama яғни біздің оқу мақсатымыз ағзалардың өзара қарым-қатынас түрлерін естеу, сипаттау. Бүгінгі сабақтарымыз тірі ағзалардың арасында қарым-қатынас түрлерін мысал арқылы сипаттай алатын етеміз. Енді қарым-қатынас түрлері бізде қалай бұл жерде қарым-қатынас түрлері бірнеше түрге бөлінеді. Симбиоз, жыртқыштық, бәсекелестік, комменсализм, амменсализм, нейтрализм және паразитизм. Енді қазір осылардың әрқайсысына жеке-жеке тоқталамыз. Тоқталмас бұрын сіздерге қазір жерде қысқаша видео көреміз. Мұқият тыңдаймыз, қараймыз. Жақсы ма? Дәптерімізді ашып, керек беріңіздерді жазып. Арасындағы қарым-қатынас өте күшті болды. Өте жақын қарым-қатынастар тіршілік етуін синтезі деп атаймыз. Егер мұндай қарым-қатынас екі жақтағы қалдар болса, ол бұзауларлық пен аш-жаян арасында. Видеодан не жайында айтылған? Тірі ағзалардың өзара қарым-қатынасының түрлері. Тірі ағзалардың өзара қарым-қатынас түрлері. Мысалы, қазір біз симбиоз және жыртқыштық, бәсекелестік, мутализм деген түрлермен таныстық. Яғни қарым-қатынас түрлерімен таныстық. Жақсы, тағы да Бекжан, сіз не түсіндіңіз видеодан? Мен осы видеодан тірі ағзалардың өзара қарым-қатынас түрлерін, яғни нақты симбиоз, жыртқыштық және мутуализм деген түрлерін түсіндім. Оқып білдім, не сіз? Мен мутуализмді түсіндім. Яғни мутуализм дегеніміз әр түрге жататын ағзалардың бір-бірінен бөлек тіршілік ете алмай, өзара қолайлы жағдай туғыза отырып селбесіп тіршілік етуі. Ал оларға өсімдіктер мен саңырауқұлақтар және жануарлар мен өсімдіктер яғни ол екеуіне екі жаққа да қолайлы. Екі жаққа да пайдасы бар.
жағымды, яғни симбиоз, жаңа айтты, иә, бір-біріне серіктестік тіршілік етеді. Екінші жағымсыз, жыртқыштық, паразиттік, бәсекелестік және бейтарап. Симбиоз. Оның өзі нешеге бөлінеді екен? Екіге. Нақты сербестік, пәтерлестік, мутуализм және комментализм. Симбиоздың анықтамасын оқып жүрсіз? Симбиоз өзара пайдалы ынтымақтастық. Бұл қарым-қатынас түрінен екі ағзадан немесе біреуі ғана екіншісінен пайдаға келеді. Яғни симбиозда бір ағза тек екінші ағзадан ғана не істейді, өзіне пайда келтіреді. Жақсы, рахмет. Міне бұл жерде нақты серіктестік, өзара пайдалы ынтымақтастық. Екінші, мына жерде не берілген? Актиния деген не? Актиния деген жер. Шек пустылар типіне жатады, иә. Неде? Қайда тіршілік етеді олар? Теңіздерде, су түбінде, терең жақта тіршілік етеді, иә. Яғни жаңағы актиния шаянның несінде, денесінде сербестік тіршілік етіп тұр, иә. Екінші бізде не берілген? Саңырауқұлақтың сербестігі қалай жүрген? Саңырауқұлақ жіктесінің ағаш тамырымен симбионизиясының қарым-қатынасы. Яғни ағаш тамырымен бірге сербестік, нақты сербестік жасап тіршілік етеді. Мутуализм. Бұл жерде не берілген? Қыналы. Қыналы дегеніміз не екен? Екі ағзаның өзара пайдалы бірлесіп өмір сүруі. Ағзалардың бір-бірінің өзара бірлесіп өмір сүруі ол қалай деді жаңа? Екеуі яғни не істейді? Өзіне пайдалы. Тек өзіне ғана ма? Екеуі де пайдалы. Ағзаға да пайдасын. Комментализм. Бір ағза басқа ағзамен әрекеттескенде, олардың бір түрі пайдаға, не болмаса, екінші түрі еш талғаусыз қарайтын неге дейді? Қарым-қатынас түрі болып саналады. Екінші бізде қорғау қасқыр мен арыстан. Бұл жерде кімге пайда кетті, кімге пайда кетті? Арыстан. Неге олай етіңіздер? Не себеп? Дәлел? Арыстан өзіне тамақтанып болған соң өзіне қалғанды қорқау қасқырлар жемтік етеді. Сондықтан екі жаққа да пайда келді. Ал пәтерлестік, пәтерант ағзалардың біреуінде өзге жануар түрінің денесі немесе солардың мекен, баспана, оларға мекен. Мысалы жаңа айтты, сайқымазақ қалып, немесе ненің арасында жүріп деді? Қармалауыштардың гидролар. Енді сіздерге мынандай оқу тапсырмасын беремін. Жұп бол, жұптық жұмыс болсын. Я? Яғни біргесіз екеуіңіз жазасыз. Жұптық жұмыс. Оқу тапсырмасында берілген ағзаға әсер етпеу, жағымды әсер, жағымсыз әсер. Яғни бұл жерде қарым-қатынас түрлері берілген, жаңа айтты, нақты сербестік, мутуализм, комментализм және пәтерлестік. Енді осылардың түрлерге әсерін жазасыздар. Мысалы, нақты сербестік бірінші, екінші түрге де қатысты болса, жаңа айттық қой, тек өзіне ғана өзгеге де егер жаңағы қарым-қатынас түрі болатын болса, екеуіне де қосу белгісін қоясыздар. Егер тек бір түрге ғана жасаса, біреуіне ғана қосу белгісін қоясыздар. Егер ешқайсына жатпаса, алу белгісін қоясыздар. Сіздерге 1 минут уақыт тездетіңіздер. Жұмысты аяқтап болсақ, бір жұп, екінші жұпқа жұмысымызды береміз. Бір-біріміздің жұмысымызды тексереміз. Мен қазір күн жауабын тақтаға шығарамын. Сол бойынша
бойынша қасына қанат белгісін қойып тексереміз. Яғни нақты себеп бізде неге жатады екен? Екі түрге жатады. Мутуализм, Қателестік бірінші түрге өйткені қателестікте бір жануар басқа жануарда өмір сүргенімен екінші жануарға әсер тигізбейді, қолайсыз болмайды деп сода тіршілік ететін жануарға ғана жағымды болады. ал комментарийді сол арқылы қорғанады. Жақсы, қараңыздар. Енді екінші тапсырма. Қазір мен сіздерге оны біз не дейміз? Кластер деп атаймыз, иә? Кластер, постеріміз кластер, иә? Кластер дегеніміз, қазір сізде бірінші топ симбиоз, екінші топ мутуализм және синтезализм. Сіздерге сурет таратамын. Осы суретті бірінші топ айтқаным осы барлық суреттің ішінен сіздер тек симбиозға қатысты суретті жабыстырасыздар. Сіздер мутуализмге қатысты сурет жабыстырасыздар, ал сіздер синтезализмге қатысты сіздерге бердім. Андағы жерде біреу немесе бірнешеу немесе екі сурет ғана қатысты болуы мүмкін. Сіздерде 5 минут уақыт берілетіндер. Мынау кетпейді? жоқ бұлар екіншісінде ғана Симбиоз деп жазасыз. Ол симбиозға қатысты мына жердегі қай ағза симбиозға жатады? Сонымен балалар уақыт болды, жұмысты қарайық. Кім болды? Қай топ бірінші болды? Бірінші, екінші топ бірінші, бірінші топ екінші, үшінші топ үшінші болдыңыздар. Енді келіңіздер. Мутуализм әртүрге жататын ағзалардың бір-бірінен бөлек тіршілік ете алмай, өзара қолайлы жағдай туғыза отырып, сенбесіп тіршілік етуі, яғни екі жаққа да пайда алып келуі. Бұл суретте зебра мен құсты көріп тұрмыз. Яғни екі жаққа да пайда келіп тұр. Мысалы, құс зебраның құртын жеп өз қарнын тойдырып жатыр, ал зебра үстіндегі құрттарды тазаланып жатыр. Ал бұл суретте екі арыстан бірге ет жеп жатыр. Яғни екі жаққа да пайда келіп тұр. коммерциализм екі серіктес ағзаға коммерциализм дейміз серіктестік. Екі ағзаның тек біреуіне ғана пайда алып келеді, ал екінші ағзаға әсер етпейді. Мысалы, оларда қоршаған орта өзара әрекеттесіп, бір-біріне әсер ететін және жансыз нысандардың кешені. Мысалы, оларға жыртқыштан қалған жемтікті басқа жануардың өзіне қорек етуі жатады, және балықтардың басқа жануардан қалған қалдық
жеткізілуі жатады. Бұл суретте біздерге жыртқыштар арыстанның басқа жануарларды азық етуі және бүркіттің басқа жануардан қалған қалдықты қорек етуі бейнеленген. Жақсы, жарайсыздар, өте тамаша. Симбиоз бірлесіп тіршілік ету кезінде екі ағза немесе олардың біреуіне ғана екіншісінен пайда көреді. Симбиозға біз шаян жатқыздық, қыран және акула, арыстандар және қорғау. Жақсы, рахмет. Жақсы, рахмет балалар. Бүгінгі тақырып түсінікті деп ойлаймын. Түсініп бардыңыз? Сіздерге мынандай маған кері байланысты ретінде бүгін келтірушіңізді білемін. Тікелей әрқайсыларыңыз мақам. Бүгінгі сабақ жайлы пікірлеріңізді жазып беріңіз. Сен бара оларды жақсы деген емес. Оларды жақсы деген емес, кәдімгі мен білдім, нені білдім мысалға бүгін. Тағы да мұңды білгіңіз келеді мен. Және маған сұрақтарыңыз болды бүгінгі тақырып бойынша. Жақсы, рахмет. Үйде тапсырма жазыңыздар. Викариздар және оның сұрақты ормандық тетіктігін түзудегі рөлі тақырыбында реферат жазу. Реферат жазамыз. Және капиталистік пен коммерциализмді салыстырып, Вен диаграммасын құрып, дәптерге толтырамыз. Бүгін сабақ аяқталды. Рахмет. Сау болыңыз.